Итадори Юджи, мен Фушигуро, Джуджутсу Тектен. Сендегі қарғысқа ұшыраған зат өте қауіпті. Мынау. А, иә, иә, мен тапқанмын. Менің сенпайымда ол. Қауіпті дегенің қалай? Жапониядағы шамамен 10 мың адамның өлімін түсіндіру қиын. Көбісі қарғыстан өлді. Маған бәрібір сен сенесің бе жоқ па? Мектеп, аурухана сияқты жерлердегі негативті энергия, адамның негативті эмоциясы қарғыстың құдығы. Сондықтан мектептер қорғаушы талисмандарды сақтайды. Ол бізді қорғаса, керісінше алғыс айтпаймыз ба? Ұлы қарғысты ұстасаң, басқалары жолай алмайды. Бұндайдан тек қорғану керек. Жылдар өте, мөрі әлсіреп, сосын ол басқа қарғыстарды тамақтануға шақыра бастайды. Сен тапқан қауіпті және ерекшеленген қарғыс. Сенпайға айтсаң, бос. Қайда? Саған айттым ғой, сенпайда ол. Бүгін түнде мектепте талисманды алып шығарамыз деп жатқан еді. Жаман ба не? Олар өледі. Ала алмай отырмын. Осы үшін тығылып кіру керек пе еді? Жарықты қосамын. Қоспа! Атмосфераны бұзасың. Бәрібір ештеңе болмайды. Ашылды. Адамның саусағы? Талисманды алу сондай оңай ма не? Қарғысы жоқ адам оны аша алмайды. Ол нәрсе өзінен өзі ақ өте мықты. Мөр өте көне қағаз болуы мүмкін. Ол қай жерде? 4-ші қабат. Сен осында қаласың. Мен де барамын. Олар менің достарым. Қарап тұра алмаймын. Осында қал. Саки, көмек, тез. Қарғыс бүкіл жерде тарап кетті. Кет жолдан. Ал енді кел. Ол айтқандай осында тұра берем бе? Өлімді сырттан да сезіп тұрмын. Өлімнен қорқып тұрмын ба? Атамның өлімі және менің өлімім. Айырмашылығы бар ма өзі? Сен мықты баласың, басқаларға көмектес. Қарғыстар санын көбейтіп жатыр. Мен сияқты өліші болма. Ол не қызды қарғыстан затпен жұтайын деп тұр ма? Жол бермеймін. Итадори, сенің өлімің құрметке лайық ата. Бірақ мына өлім дұрыс емес. Қарғыс осы ма? Не істегеніңді сұрағым келеді, бірақ жарайсың. Мыналар не қарғысты жеп тұрған? Шинигамилер. Негізі қарғыс көрінбейді. Осындай жерде өлейін демесе. Бүгінге дейін елес сияқты ештеңе көрмегенмін. Қорқып тұрғаның жоқ қой. Кішкене қорықтым. Қайдан біліп қойдым? Мен білетін адамдар дұрыс өліммен кеткендерін қалаймын. Бірақ мұны өзім істей алмаймын. Бұл бағанағы Рю мен Сукунаның саусағы. Жұтпағаны жақсы болды. Жеп қойса не болады? Тәтті ма? Қуаламаш. Жесең күшті қарғысқа ие боласың, бірақ бұл қауіпті. Қаш! Қарғыс атқа тұра алмай. Екеуін алда қаш, неге түсінбей жатсың? Сен өзіңе қарасаң. Қарғысты тек қарғыс жоя алады. Соны қазір айту керек пе? Қазір кетіп қалсам, мен қалай ұйықтаймын? Менің басымда қарғыс орнатылып қойған. Ал жесе не болады? Сен күшті қарғысқа ие боласың. Бәрін тек осылай құтқара аламын. Тоқта! Бұл у өлетіні анық. Бір мүмкіндік. Ай, білдім ғой, денеме жарық түсті. Ең жаманы, қарғысқа ұшыраған зат инкарнация тапты. Бәрі қайда? Әйелдер қайда? Бұл керемет тәуір. Тамаша қырғын болады. Менің денеме не істеп тұрсың? Сен қалай қимылдап тұрсың? Қоламаш менің денем ғой. Мені басып жатыр. Сен басқа адам емессің. Джуджутсудың қол астындасың, Итадори Юджи. Қарғыс ретінде жоямын. Рю мен Сусуканың не мынау? Сукука, Сукуна, Сукуна. Ой, бля.